Салтанатты жиын прокуратура органдарының ардагерлерін марапаттаудан басталды. Одан өзге Ибрахим Иманов 45 прокурорға Қазақстан Республикасының прокуратурасына 25 жыл мерекелік кеуде белгісін табыс етті. Аға әділет кеңесшісі сыныптық шені мінсіз қызмет үшін бірінші және екінші дәрежелі төс белгімен 10 адам марапатталды. Өңір прокуроры да алғыстан кенде емес. Гүлдәрия Темірбаеваның қадағалау органдарында қызмет етіп келе жатқанына 16 жыл. Жаны нәзік болса да ерлермен бірдей иық тіресіп, заңдылықты қадағалауға өз үлесін қосып жүрген ол бүгінде білдей облыс прокурорының аға көмекшісі. Өзім осы сала келмей өкінбеймін, бақытты қыздарым бір деп санаймын, себебі әр адам өзінің өткен күні есеп береді. Мен әр күн есеп бергенде, мен осы күні осындай жұмыс атқардым, еліміздің заңдылығын сақтауына өзім үлесімді қостым, осы азаматтың құқығын қорғадым деп өзім есеп беріп жатамын. Яғни әрбір күні мен босқа өтіп жатқан жоқ. Осы еліміздегі өздеріңізге белгілі прокуратура органдары, ол бүкіл заңдылықтың қадағалауын жоғары қадағалау жүзеге асыратын орган. Яғни әрбір заңның қадағалауын сақталуын мемлекеттің атынан қадағалайды, жүзеге асырады. Тиянақты еңбегімен еленген кейіпкеріміз Қазақстан Республикасының бас прокурорының құрмет грамотасы мен Қазақстан Республикасының прокуратурасына 25 жыл мерекелік медаліне ие болды. Заман талабына сай жетілдірілген құқықтық реформалар негізінде бүгінде прокуратура құқық қорғау органдарының ядросына айналып отыр. Басқасын айтпағанда сала қызметкерлерінің араласуымен соңғы 3 жылдың ішінде 5000-нан астам азаматтың конституциялық құқығы қорғалып, мемлекетке келтірілген 9 миллиард теңге шығын қалпына келтіріліпті. Бүгінде қадағалау органдары қылмысты төмендетуде 12 жобаны іске асыра бастады. Осының жобалар негізінде жұмысшы топ үйлестіру кеңесінде бас қосып, жауаптыларға тиісті тапсырмалар жүктейді. Мал ұрлығына тосқауыл жобасы, алаяқтықтарға тосқауыл жобасы, жер мәселесі бойынша жерді заңсыз өз бетінше билік алуға қарсы іс-қимылдар жобасы, жасөспірімдердің кәмелетке толмағандардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау мақсатындағы жобалар бар. Мінекей осылардың бәрі біздің қоғамымызда болып жатқан кейбір кемшіліктердің алдын алу, ол бағытта қандай жұмыстар ұйымдастыру керек. Және ол жұмыстарды мемлекеттік органдар бар, құқық қорғау органдары бар, жалпы қоғам боп, халық боп, қалай біз дұрыс жолға қойыламыз деген мақсатпен істеліп отыр. Айта кетейік, жыл басынан бері прокуратура қызметкерлерінің қажырлы еңбегінің арқасында облыста қылмыс 4%-ға, алаяқтық қылмыс 34%-ға кеміген. Өңірде орын алатын құқық бұзушылықтардың 60-65%-ы Шымкентте болады, дейді қадағалау органдарының өкілдері. Шымкент қауіпсіз қала жоба аясында прокурорлар осындай олқылықтармен күресудің тиімді жолдарын ұсынған. Мақпал Рыспаева, Марат Дәулет, Роман Пірімқұлов, отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.